100 дәптер тегін. 100 мың теңгеге товар алсаңыз, 100 дәптер тегін. 50 мың теңгеге товар алсаңыз, 50 дәптер тегін сізге. Ал 10 мың теңгеге сауда жасасаңыз, дәптерді 5 теңгеден аласыз. Күнделік 500 теңге, ручка 500 теңге, ішінде 12 штук. Дәптер қап 450 теңге, пластилин 480 теңге. Қарындаш 300 теңгеден басталады. Пеналдар 500 теңгеден басталады. Альбомдар 260 теңге. Мектепке қажеттінің бәрі бар. Ақшаңызды үнемдеп, осында келіп, арзанға оқу құралдарын алып, егер алған затыңыз 50 мың теңгеден асып кетсе, тегін дәптерді де ұмытпай алып алыңыз. Балаңызбен келсеңіз, сіз керектіні алып жатқанда балаларыңызды аниматорлар ойнатады, сыйлықтар береді. Сізге ешқандай кедергі келтірмейді, өзіңіз асықпай керектіні алып аласыз. Бұл Малика сауда орталығы Орда базарына қарама қарсы екінші қабатында орналасқан. Дәл осы видеоны жоғалтып алмас үшін сақтап алыңыздар және Астанада тұратын таныстарыңызға жіберіп қойыңыздар.